Армысыздар, құрметті көрермендер, міне менің қолымда 4000 теңге ақша және ұялы телефон ішінде карта. Дәл қазір мен Өскемен қаласында сапар шегем және бұл сапарымда мен адаспаймын және Өскеменнің ең қызықты жерлерін көремін деп ойлаймын. Жолымыз болсын, бұл жол болсын бағдарламасы. Кеттік. Міне, менің Өскеменге сапарым осымен басталды. Өскеменге кірген кезде алғашқы сезімдерім өте керемет болды. Вокзалдан түсіп, тамақтанып алайын деп буфетке барғанда, сосын олар тәбеттеріңіз ашылсын дейді. Анандай бағаны көріп, қайдағы тәбет ашылады? Одан шыға ашып жүре берейік. Я, дәл қазір міне біз спорт сарайының алдында тұрмыз. Өскеменге жасаған алғашқы сапар, міне Өскеменге бірінші рет келдім. Бұнда ауа райы Семейден сәл жылырақ және халық саны өте көп екен. Міне дәл қазір мына мост, бірақ мостты Семейдің мостымен салыстыруға келмес. Я, Семейдің көпірі ғажап қой, ал Өскеменде ғажаптар таусылмайды. Ақшаң жоқ болғаны бір жағынан жаман, бір жағынан жақсы. Өйткені ақшаң жоқ болса сен жаяу жүресің, ал жаяу жүрсең көптеген қызықтарды көресің. Менің артымда міне қарасаң Қазақстан Республикасының туы ілінген, мысалы балкондарына, қылтималарына керемет әсер береді, патриотизмді насихаттайды. Аздап міне шаршадық, тіпті қарды жауып кетті аспаннан. Бірақ та мына жақта қар қанша жауса да күн жылы болып көрінеді. Менің дәл қазір артымда император деген сауда үйі, бірақ бұл мен сияқты адамдарға арналмаған, өйткені ондағы тауарлардың заты, бағасы өте қымбат деп естідім. Бірге көріп қайтайық. Императордың ішіндеміз. Өзімді расымен де хан сияқты сезініп тұрмын. Өкінішке орай бізге бұл сауда дүкенінің ішін түсіруге рұқсат бермеді. Мұның ішіндегі ең арзан тауарлар 100 мың теңгеден басталады. Қалтаңыз көтерсе, мұнда келіп тұруға болады екен. Міне мына жақта бізден сол жағында бұл Өскемен қаласының ең үздік сауда дүкендері, орындары. Шынды айтсам, маған Өскемен қаласы ұнап жатыр. Бірақ енді ақша жағынан енді қиындырақ. Сол үшін жаяу жүрміз ғой міне. Негізі жаяу жүрген денсаулыққа пайдалы. Деп қоясында жаяу жүресің. Жаяу жүрген қандай тамаша. Жаяу алыс емес ауылға, баяу деп Өскеменде жүрдім. Ағана, мен келген кезде барлық жер қардан қар емес болатын, мен келіп міне қысты түсірдім. Я, бұл Өскемен Шығыс Қазақстан облысының орталық қаласы болған соң, я, бұл жер өте таза екен. Менің көңілімнен шықты тазалығы. Мысалы Семей деген кезде бірден есімізге тегіс емес жолдар түседі. Ал Өскемен деген кезде бірден есімізге Қазақстан тауы түседі десе, я? Қалсындай Өскемен деген кезде мына бәйтерек түседі. Бірақ ол бәйтерек өтірік екен, өтірік. Бұған сені қап, жүрмеңіздер, бәйтерекке шығам, қол қоям деп. Негізінде менде сондай ой болған. Өскеменге сапар шеге қалсаңыз, бәйтерекке шығыңыздар. Ой, барыңыздар да бәйтерекке барып суретке түсіңіздер дегенім ғой. Міне Өскеменде қанша уақыт жаяу жүрсем де, қанша сағат жаяу жүрсем де шаршамадым. Өйткені мұнда көздің алдынатын нәрселері өте көп. Мысалы мына жақтағы биік ғимараттар, сондай ақ мына жердегі Қазақстан тауы, мына жердегі Детман қонақ үйі, айтпақшы бұл қонақ үйде мықты-мықты дипломаттар және де қалталы азаматтар ғана түнейді. Өйткені бұл жердің бағасы өте қымбат. Ертіс өзені үш жалпауыт елді байланыстырады: Қытай, Қазақстан, Ресей. Қазақстан демекші, мұнда Қазақстан тауы бар. Өкінішке орай біз ол тауға шыға алмадық, өйткені уақыт тығыз болды. Біз бұған қатты өкіндік. Өмірде бүгін мені бақытты күнім деді. Құрметті көрермендер, біз дәл қазір Өскемен қаласының орталық мешітінде тұрмыз. Орталық мешіттің бұл салынуында құрылысы ерекше. Бұл Әзірет Сұлтан мешітінен кейінгі Қазақстанда екінші орын алады.
Бул мешиттің астында арнайы автокөліктер қойылатын тұрақ бар. Ал міне біз дәл қазір мынау этностық парк. Бұл этностық парктің ішінде көптеген ұлт өкілдерінің үйлері де бар. Бәрі мысал қараңыз, мына жерде мешіт бұл біздің салт-дәстүріміз насихаттаса, ал бұл ұлттық этностық парк бүкіл әлемнің салт-дәстүрлерін насихаттайды. Өкінішке орай біз дәл қазір сағат міне сағат 5-тен 10 минут кетті. Өкінішке орай бұл парк 5-те жабылады, біз 10 минуттай кешігіп қалдық. Аялдамада отырмын мешіттің қасындағы. Бұл жақта негізі бәрі қымбат, тамақ қымбат, киім де қымбат, бүкіл нәрселер қымбат. Мысалы, проездің бағасының өзі 75 теңге, ал бізде 60 теңге. Мұнда бір ата жұртың мұнда жүріп барып қайтқанның өзіне 150 теңге кетіп қалады. Уақыттың тығыздығына байланысты біз қоғамдық көлікпен жүрдік. Негізінде қоғамдық көліктің ішінде отырып, Өскеменнің керемет жерлерін тамашалағанға не жетсін. Көрермендер, егер сіздер қысты сағынып қар атысқыларыңыз келсе, Өскеменге келіңіздер, өйткені бұл жақта кәдімгідей қыс. Негізі Өскемен менің ойымша Астана қаласына дайындық сияқты, өйткені бұл жерде бәрі қымбат, және бәрі Астана қаласына өте қатты ұқсас. Бұнда бұл жердегі пәтерлердің ақысы айына 50-60 мыңнан басталады бір бөлмеліктер. Я міне бұл жерде тіпті біздер трамвай бар. Біздің Семейде мындай трамвай жоқ. Міне қазір бірінші рет отырып қалдым, міне бірінші рет әсерлер, алғашқы әсер трамвай қандай екенін көретін боламыз. Сіздер мүмкін көріп алған шығарсыздар, бірақ мен үшін бұл өте қызықты болып тұр. Трамвай метроның атасы. Я, аталар сияқты баяу жүретіні болмаса, негізінен бұлай қалтаға да, жүріске де тиімді. Қалай, көрдің ба қараңғыда? Көрдісім, брат. Және, онда кеттік бастадық. Кеттік. Негізі бар ғой? Иә. Өскемен өте әдемі екен, қыздары әдемі, иә. Ал ұлдары? Ұлдары енді маймылдан сәл әдемірек екен. Бізге маймылдан әдемірек болғанның өзі байжат жарасады ғой. Мына мен қолымдағы заттың бәрін 535 теңгеге алдым. Бұл жерде нанның бағасы 80 теңге, Өскеменде. Ал ролтымның бағасы 60 теңге. Менің ойымша студенттер үшін барлық мағлұматтарды айтқан сияқтымын, өйткені студенттерге ролтым мен наннан басқа ештеңке керегі жоқ. Міне осымен кеш те түсіп кетті. Өскеменге жұмсаған жарты күніме мен ешқашан өкінбеймін. Қимастық сезім мен және де басқа да жерлерін көре алмағандық өкінішпен мен туған қалама, яғни Семейге қайтып барам. Назарларыңызға рахмет. Шо, кеттік ба не? Бәрі тоқтыды. Кузак бар ем бөл. Мына жерде Вьетнам дейтін қонақ үй бар екен. Дедіман. Бізге айтамын, давай. Ну, короче, давай, бірдеме десейші енді. Келеді қазір. Қазір трамвай келсін, сосын не дейді? Түсіп отыр ма? Түсіп отыр, кәдімгі. Монтаж жасайсың, алып тастайсың. Алмаймын.